ақмола облысында 10 жыл бойы мұғалім болған 37 жастағы әйел есірткі сатқан жерінен ұсталды мектепте сабақ берген ұстаз бірнеше жыл бұрын ғана қызметінен кетіпті күдікті телеграм қосымшасы арқылы жеңіл табыс тауып есірткіні жасырын жеткізумен айналысқан полиция қызметкерлері бұрын педагог болған келіншекті степногорск қаласында қолға түсірді тәртіп сақшылары тінту кезінде 14 бума есірткі тапқан әйел сол күні жасырып үлгерген бірнеше орыннан тағы жүз орам мен анашаны өлшеуге арналған құрылғылар тәркіленді күдікті 62,5 екі бес грамм болатын өте үлкен мөлшердегі мефедрон синтетикалық есірткісін тасымалдаған ол кәмелет жасына толмаған бала тәрбиелеп отырған жалғыз басты ана екен по данному факту начато досудебное расследование аталған факт бойынша қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 297-ші бабының үшінші бөлігі электрондық ақпараттық ресурстарды пайдалана отырып есірткіге қатысты аса әрі көлемде жасалған есірткі құралдарын заңсыз өткізу бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды бұл бап бойынша 10 жылдан 15 жылға дейінгі мерзімде бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған қазір ұсталған әйел тергеу изоляторында отыр